Өңір басшысы Бердібек Сапарбаевтың есептік кездесуіне қатысу үшін тұрғындар бүгін теннис орталығына ақысыз жетті. Ақтөбеліктер үшін тегін автобустар ұйымдастырылды. Ал үйлерінен шыға алмайтын қарт адамдар әкім есебін отбасымен бірге Қазақстан Ақтөбе телеарнасы арқылы тікелей эфирден көрді. Жастар жағы әлеуметтік желілерден онлайн режимде қарады. Ақысы жеткізетін арнай автобустар таңатысымен тұрғындар қалашық ауданда, Алақай Қуыршақ театрының алдында, Айна Саудайының алаңында, 12 шағын ауданда Халық банк ғимараты, драма театр алдында және теміржол вокзал маңында тұрғындарды күтіп тұрды. Көппалалы ана Салтанат Садуовада көппен бірге әкім есебіне асықты. Оның мақсаты жеке басының мәселесін облыс әкіміне жеткізу. Отбасында үш мүгедек жанды бағып отырғанына үй кезегі келгенше уақытша баспана сұрауды көздепті. Мен баспана жөнінен мына облыс әкімі көмектесеме деген жағдайым бар. Басымда баспана болмағасын жерде маған өте жалдамалы үйде тұру қиын. Екі балам Ақтөбе қаласының 7-ші мектебінде оқиды. Жолдасым 2-ші топ мүгедегі. Ал Нұсқабаевтар отбасы әкім есебін тікелей эфир арқылы көгілдір экраннан көре алды. Бұл әулеттің мүшелері мерейлі отбасы 2016 байқауының жеңімпазы атанғалы бері облыстағы бар жаңалықты қалт жібермей қарауды әдет қылған. Бүгінде отбасы мүшелері теледидар алдына жиналды. Халықтың алдында есеп беріп, осында қатысқан адамдар тікелей эфирден сұрақ қойып жатыр, сұрақтарды жауап алып жатыр. Мұның барлығы да жетістік. Біз үлкен болғандықтан бара алмаймыз. Жүріп тұруымыз қиын. Бірақ үйде жатып, бүкіл семьямызбен әкіміміздің есебін тыңдап, көңіліміз толып отыр. Алдағы уақытта да осы еңбектерінен жеміс табыңдар. Бердібек Сапарбаевтың облыс тұрғындар алдындағы есебін Ақтөбеліктер Қазақстан Ақтөбе телеарнасының тікелей эфирінен бөлек онлайн режимінде облыс әкімдігінің ресми сайтынан және әлеуметтік желілер арқылы да көре алды. Облыстың барлық аудандарымен бейнеконференциялық байланыс та ұйымдастырылды. Әлия Оразай, Аманжол Айтмағамбетов, Қазақстан Ақтөбе.